Қостанайда жарылыстан көз жұмғандар саны үш адамға жетті. Олардың денесін құтқарушылар үйінде астынан тапқан. Қазір оқыс оқиға орнында іздеу жұмыстары толық аяқталды. Төтенше жағдайлар қызметі газ бен ауа қосындысының жарылуынан жалпы 15 адам зардап шеккенін айтады. Қирандылар басып қалған 6 адамның үшеуі аман шығарылса, қалған үш жұмысшыны құтқару мүмкін болмапты. Сондай-ақ жойқын жарылыстан 10-нан астам автокөлік пен жақын маңдағы 12 ғимарат зардап шеккен. Естеріңізге салайық, кеше Қостанайдағы жүк көліктерін жөндейтін орталықта жойқын жарылыс болып, қираған қабырғалар бірнеше адамды басып қалған болатын. Апат орнында төтенше жағдайлар қызметінің 263 қызметкері мен 61 техника аязға қарамай жұмыс істеді. Қазір құтқарылғандар ауруханада ем алып жатыр. Науқастардың жағдайы жақсарып келеді дейді дәрігерлер. Қазір бізге түскен науқастардың жағдайы жақсарды, ем қабылдап жатыр. Олардың өміріне қауіп жоқ. Ал кеше ауыр жағдайда жеткізілген бір адам бүгін есін жиды. Тілге келіп беті бері қарады деуге болады. Әйтсе де қауіп бар. Өйткені сүйектері сынып, біршама қан жоғалтқан.